қандырып жан сарайында ұшатын сусын саны жетерлік қаламда. Дәмі де, сәні де, хош есте бір-бірінен асатын. Дегенмен жасылу тәсілінің бірегейлігімен, әрі бағасымен де дараланатын коктейлдердің жөні бір басқа. Барменнен бастап, қонағы мен мейрамхана, клубтың да атын коктейл шығарып жататын оқиғалар аз емес. Топондықтың бүгінгі саны бағасы бокалына теңеспейтін ең қымбат, әрі ең танымал сусындар рейтингісіне арналмақ. Сонымен назарларыңыз экранда болсын. Үздік ондықтың тізімі трюфель мартини коктейлмен басталады. Құны $500 тұратын бұл сусынды Лондондағы Рокко Фортес Браунс қонақ үйінің мейрамханасынан ғана ішуге болады. Өйткені эксклюзивті сертификатқа тек сол мекеме ғана иелік етеді. Сусынның қоспасында Хеннесси коньягы, лайм шырыны және шоколад қосылған ликер бар. Үстіне қара трюфель мен алтын ұнтағы себіледі. Коктейльдің авторы әйгілі бармен Тони Паэзе. 9-шы орынға Ридсайд К деп аталатын француз коктейлі жайғасады. Егер шедевр сусының дәмін татып көруді қаласаңыз, онда бірден Париждегі Хемингуэй қонақ үйіне тартыңыз. Қалтаңыз көтерсе әрине. Өйткені аталмыш коктейлге 1830 жылдан бері сақталып келе жатқан Ридс Ризаев жүзімінің шырыны қосылады. Ал бұл қоры күннен күнге азайып бара жатқан эксклюзивті шараптың бірі. 3 бөтелкесі ғана қалған деседі. Онсыда хош иісі аңқиған сусынға лайым шырыны қосылғанда тіптен ғажайып дүниеге айналат тетішіп көргендер. Коктейльдің авторы Колин Филд есімді бармен. Рейтингтің 8-ші сатысына Мажинюар коктейлі тұрақтайды. Бірден 3 қымбат шараптың қоспасынан дайындалатын сусынды Лондондағы Юмбаба клубына келушілердің ғана ішуіне мүмкіндігі бар. Яғни құрамында Хеннесси коньягы, Дон Пиньюар қайнары және қара бүлдіргеннен жасалған ликер кремі араласқан. Бармен Джайлас Андрес Юмбабаға жиі келетін бір банкердің құрметіне арнап алғаш әзірлеген деседі. Коктейльдің ерекшелігі мұнымен бітпейді, өйткені оған лимон мен личи шырыны қосылып, үстіне Африкада ғана өсетін йохимбе ағашының қабығы ұнтақталып себіледі. Ақ алтыннан жалатылған ыдыспен беріледі. 7-ші орын. Оған хай роллер мартини атауы берілген сусын тұрақтайды. Лас-Вегастағы Capital Grill мейрамханасына жолыңыз түсіп барып жатсаңыз, әрине қайырымдылық жасауға да жаныңыз құмар болса, онда міндетті түрде осы коктейльге тапсырыс бергеніңіз жөн. Өйткені бокалы $1000 тұратын коктейльдің 50% ақысы Африкадағы аш жалаңаш жүрген жұртқа жіберіледі. Сондай-ақ сусынмен бірге ерекше аксессуарға да ие боласыз. Яғни онымен бірге ұсақ бриллианттармен көмкерілген әшекей қоса беріледі. Хай роллер мартинидің авторы Брайан Костер. Егер Кентукидегі дерби ат жарысына шақыртылған құрметті қонақтың қатарында болсаңыз, онда 6-шы сатыға тұрақтаған Mint Julep коктейлін ішуге мүмкіндігіңіз бар. Бұл ақшта жылына бір рет ұйымдастырылатын шарада басты мәзірге кіргізілген сусының бірі. Негізгі ингредиенті жалбыз, дегенмен тең мөлшерде су араласқан бренди құйылуы шарт. Клиенттің қалауына қарай қант, мұз және коллекциондық Woodford Reserve виски құйылады. Ең бастысы коктейль алтын жалатылған ыдыста тарту етіледі. Құны $1000 бағаланған сусынды бармен Мэтт Уин алғаш 1936 жылы әзірлеген. 5-ші орын. Оған әйгілі майтай коктейлі тұрақтайды. Ұлыбритания астанасындағы Мартин қонақ үйіне келген клиенттерге ғана әзірленеді. 5 жұлдызды отельдің эксклюзивті өнімі деуге де болады. Құрамында байырғы ямайкалық бағзылар қолынан шыққан ром бар. Әлемде ондай шараптың тек 6 бөтелкесі ғана қалған деседі. Сондықтан қонақ үй қожайыны өзіне тиесілі 2 құтыны ұры қарыдан қорғау үшін арнайы күзет жалдаған. Шөліңді басып, тыныш жолыңды ашатын сусының бағасы $1400. Коктейль «Бобстар» кесімді барменнің қолынан шыққан. Ал рейтингтің 4-ші сатысына ең экзотикалық сусын Platinum Page шықты. Оны Нью-Йорктегі Debut Lounge мейрамханасынан ғана татып көруге болады. Басты ингредиенті Леаспир де Курвазия коньяк мен Ренуар шампаны. Оған маракуй, альп шыңынан алынған бал, жабайы жеміс-жидек және лимон шырыны қосылады. Әдетте бөріктілерге лайм тілімен, ал көріктілерге орхидея гүлімен қоса тарту етіліп жатады. Авторы Сара Хайдер.
Үштіктің басын Сафир Мартини ашады. Ақштың Коннектикут штатындағы Фоксвуд Резорт казиносындағы Мэдс мейрамханасында ғана сатылатын бұл коктейлдің құны $3000 тұрады. Үш алкогольдің қоспасы, яғни құрамында Бомбей Сафир джинны, Блю Кюрасауа ликер және құрғақ вермут бар. Қасына шие қойылып, дизайнерлік бакалмен тарту етілуі тиіс. Ыдыстың шеті де көгілдір түсті қантпен дәріленіп жатады. Әрі бонус ретінде берілетін күміс әшекей тағы бар. Коктейльдің авторы Адам Стайлер. Рейтингтің екінші орнына да келіп жеттік. Оған Diamond коктейлі, яғни гауһарлы деп аталатын сусын жайғасады. Лондондағы пиано барда әзірленетін коктейльге бөтелкесі $2000 тұратын премиум класстағы Реми Мартин Луи 12-ші коньяк қосылады. Сондай-ақ Шарль Хайцик винтаж шампан мен бамбук қантының қоспасы бар. Коктейльдің бағасы тұмбасына салынған гауһартастың көлеміне қарай бекітіледі. Сондықтан бір бокал үшін $4000-$9000 дейін ақы төлеуге тура келмек. Ең арзан деген коктейльге 0,16 караттық алмаз салынады. Сусын қымбат болса да, жоғары сұранысқа ие. Тұмбаны 1986-жылы Тим Шахрух есімді бармен алғаш әзірлеген. Сонымен бірінші орын құны $10,000 тұратын Мартини One Zero коктейлін ішкенде ішпегенде арманды. Қоспасы жеңіл болғандықтан оған тапсырысты көбіне әйелдер қауымы жасайды. Нью-Йорктегі Algonquin қонақ үйінде беріледі. Бокал түбіне көлемі 1,5 каратқа жететін гауһар тас салынады. Сондықтан қауіпсіздік талабы сақталу үшін мейрамхана Мартини One Zero коктейліне тапсырысты 72 сағат бұрын қабылдайды. Демек клиенттің айтқаны жөн деген қағидат мұнда жүрмейді. Қымбат сусынның авторы Джон Салливан.